Еліміздің түкпір-түкпірінен шыққан есім әлемдік деңгейге белгілі спортшылар әулеті өңірінде бас қосуда. Облыс орталығының Қазақстан Республикасының 6-шы жазғы спартакиадасы өтуде. Бұл дегеніміз Тараз қаласы үшін абыройлы міндет. Өңірдің 10 имиджін қалыптастырып, өркендеуіне де сеп болады. Таразда республикалық 6-шы жазғы спартакиада аясында дзюдо, волейбол және ватерпол сайыстары ұйымдастырылады. Осы орайда бүгін еліміздің 8 облысынан келген командалар су добынан алғашқы кездесулерін өткізді. Су добынан әйелдерді командасы 5 команда, ерлер 6 командада қатысып отыр. Жарыс өте де тартысты болып жатыр. Айталық бұл су добы сайысына төрешілер, ерлер және әйелдер арасында мықты құраманы анықтайтын болады. Ережеге сәйкес әр командада 13 ойыншыдан бар. Мен Астана қаласының атынан өнер көрсетейін деп жатырмын. Бұл жарыс үлкен көлемде өтіп жатыр. Су добымен айналысқанына 5 жыл болды, бірақ спартакиаданың өзіне 1 жылдан астам дайындалып жатырмыз. Бұл спартакиадалы ойынға Астана, Алматы қалаларымен қатар, Қостанай, Ақтөбе, Атырау, Жамбыл облыстарына су спортшылары шебер дайындықпен қатысуда. Кіл мұқтыдан кім мұқтыны анықтайтын бұл су добы ойыны ережеге сәйкес 6 күнге жалғасады. Ойының жоғары дәрежеде өту үшін бұл Тараз Арена спорт кешенінде барлық жағдай жасалған. Тек спортшыларымыз үздік ойын көрсетеді деп сенім білдіреміз. Ардақ Сапибулла, Ермек Кеншінбек, Айқын Ақпарат.